Саламатсыздар ма студенттер, бүгінгі дәрісіміз білімдерді ұсынудың жаңа модельдері. Жоспарымыз бойынша кіріспе тарихы, интеллектуалды ақпараттық жүйе және оны жобалау, эксперттік жүйелер қорытынды. Шешімді қабылдайтын автоматтандырылған жүйенің әрі қарай дамуы интеллектуалды ақпараттық жүйенің құрылуына алып келді. Интеллектуалдық ақпараттық технологиялар бұл адамға саяси талдауды тездету, экономикалық, социалдық және техникалық жағдайларды басқару шешімдерін жинақтау ақпараттық технологиясы. Интеллектуалды ақпараттық технологияларын шынайы тәжірибеде қолдану дегеніміз мәселелік аймағының ерекшелігін есептеу, бұл өз жайында келесі сипаттар жинағымен белгіленеді. Сапалы және оперативті шешім қабылдау, нысанның және шектің көмескілігі, мәселе шешудегі субъектілердің көптілігі, ретті және кванттық ортаның жөн жосығы, бір-бірімен әрекеттесетін факторлардың көптілігі, сонымен қатар әлсіз ресімделу, бірегейлік жағдайдың стереотипсіздігі. Ақпараттық интеллектуалды жүйелердің тарихы 20-шы ғасырдың ортасынан басталады. Өз кезеңінде бұл жасанды интеллекттің жаңа ғылыми бағыты ретінде және осы арифметикалық интеллект термин пайда болуына байланысты болды. Интеллектуалды ақпараттық жүйенің тарихы үш ғылыми бағытталған дамумен байланысты. Яғни компьютерлік философия, компьютерлік психология, дамыған компьютерлік ғылым және құру процесімен толықтырылады. Ақпараттық аналитикалық жүйелер шынайы тілдегі адам мен компьютердің тілдесу жүйесін қолдау, когнитивті модельдеу, құжаттың автоматты тематикалық жүйесінің рубриктелінуі, стратегиялық жүйенің жоспарлануы, стратегиялық жүйенің жоспарлануы деп айтамыз, яғни қаржылық нарықтағы техникалық және фундаменталды сараптаудың құралдануы, менеджменттік жүйенің сапасы, интеллектуалды жекеменшіктің басқару жүйесі. Жасанды интеллект ғылым ретінде үш ұрпақ ғалымдарымен құрылған. Яғни осылай интеллектуалды ақпарат аймағындағы әзірлеу екі негізгі бағытта жүреді. Бірінші бағыты адам миы биологиялық прототипін модельдеу, интеллектуалды машиналардың әзірленуімен байланысты болып келеді. Ал екінші бағыты әдіс тәсілдердің әзірленуі, қабылдануымен компьютерге арналған қиын математикалық және логикалық мәселелерді шешуге көмектесетін программалармен және адамның іс-әрекеттерінің автоматтандыруымен байланысты. Интеллектуалды жүйе. Интеллектуалды жүйе бұл дәстүрлі шығармашылық нақты бір пәндік аймаққа жататын жадыда сақталған есептерді шешуге қабілетті техникалық немесе программалық жүйе. Интеллектуалды жүйе негізгі үш блокты қамтиды. Олар базалық құрылым, шешуші және интеллектуалды интерфейс. Интеллектуалды ақпараттық жүйелердің түрлеріне айта кететін болсақ, бұл логикалық есеп жүйесі, логикалық есеп жүйесіндегі шартты ресми жазбалар, бойынша басқару және жобалық есептерді шешуге қабілетті жүйе, бұл қолданушы диалог режимінде барлық есептеуіш процесінің кезеңдерін өзгерту мүмкіндігіне ие болады. Рефлекторлық интеллектуалды жүйе, бұл жүйе қарсы реакцияларды арнайы құратын әртүрлі кіріс комбинацияларға әсері алгоритм интеллектуалды системасының көптігіне кіріс әсерлеріне қатысты ең жақын мүмкін болатын реакцияның таңдауға көмектеседі. Интеллектуалды ақпараттық жүйе бұл білімге негізделген жүйе деп айтуға болады. Яғни будандасқан интеллектуалдық жүйе болады. Яғни мәселенің шешімін табуда адамның интеллектуалды белсенділігін қажет етеді. Қорыта келгенде будандасқан интеллектуалдық жүйе мына жинақтардан тұрады. Аналитикалық үлгілер, сарапшылық жүйелер, жасанды нейронды жүйелер, айқын емес жүйелер, генетикалық алгоритмдер, имитациялық статистикалық үлгілер. Интеллектуалды ақпараттық жүйенің негізгі бес әрекеттесетін компоненттен тұратын бұл негізгі компьютерлік жүйе. Тілдік ішкі жүйесі, ақпараттық ішкі жүйесі, басқарудың ішкі жүйесі, басқармалық модельдің ішкі жүйесі, мәселені шешуші және өңдеушінің ішкі жүйесі. Интеллектуалды ақпараттық жүйенің шешетін мәселелерін жіктелуі бұл мәліметтерді түсіндіру. Бұл сарапшылық жүйелер үшін дәстүрлі есептердің бірі, түсіндірулер нәтижесінде жауаптың дұрыс және келісімді болатын мәліметтер түсіндігін анықтайды. Диагностика. Диагностика дегеніміз объектке қатысты кейбір объект кластарымен немесе кейбір жүйелердегі қателерді табу,
Қате бұл нормадан ауытқу. Бұл дегеніміз бір ғана теорияның позициядан техникалық жүйелердегі құрылғандардың бұзылуы тірігі организмдердің аурулары. Мүмкін болатын барлық табиғаттық аномалиялар, мониторинг. Бұның негізгі мақсаты шынайы ауқымды және шығу параметрлері туралы сигнализациялау және шектеулер мүмкіншілігі. Проектілеу. Проектілеу алдын ала анықталған қасиеті бар объектілерді құру, спецификаларын қамти. Специфика дегеніміз барлық қажетті документтер жиынтығы, сызулар, анықтама, жазулары және тағы сондай сияқтылар. Бұл жердегі басты проблема объект туралы нақты структуралық бейнелеуді орналастыра білу және із проблемасы. Болжам. Болжам дегеніміз кейбір болмыстардан болжамдауға мүмкіндік береді және болмыс немесе оқиғаға нақты мәліметтерді анализдеу арқылы алынады. Мақсат қою. Мақсат қою дегеніміз іс-әрекеттердің мақсатын табу, объектке қатысты кейбір функцияларды орындау мүмкіндігі. Сонымен қатар бұл электрондық жүйеде нақты объектілердің өз-өзін ұстау модельдеріне қолданылады. Олар мақсат қойылған жұмыстардың логикалық түрде амалдарын шығару үшін қолданылады. Үйрету. Үйрету дегеніміз белгілі бір затты немесе тәртіпті үйрену үшін компьютерді қолдану. Үйрету жүйесі белгілі бір тәртіпті зерттеу нәтижесінде шыққан қателерді ПМ көмегімен арқылы сараптайды және дұрыс шешімдерін береді. Нейрондық желілер бұл мағынада программаланбайды. Олар үйретіледі. Үйрену мүмкіндігіне нейрондық желілердің дәстүрлі алгоритмдер алдындағы басты артықшылығы. Басқару. Басқару дегеніміз белгілі бір жұмыс режиміне қолданатын ұйымдық жүйе функциясы. Бұл берілген спецификалар берілген күрделі жүйелердің өзін-өзін ұстауын басқару. Шешім қабылдауда қолдан. Бұл дегеніміз шешімді қабылдаудағы жеңілдету қамтамасыз ететін тұлға. Ол керекті ақпараттар мен рекомендацияларды шешім қабылдайды. Жалпы жалғанда барлық жүйелерде сараптау мәселесін шешу және синтез мәселесін шешу жүйелеріне бөлуге болады. Негізгі айырмашылық сараптау мәселесі мен синтез мәселесінде көптеген шешімдер болуы мүмкін және жүйеге енгізілуі де мүмкін. Интеллектуалды ақпараттық жүйесін құру процесінде 5 қадамға бөлуге болады. Мәліметтерді анықтау идентификациясы және оларды көрсеткіштерінің идентификациясы. Жүйені проектілеу үшін техникалық мәселе құру, жүйе қолданушыларын азайту. Пәндік аймақтағы негізгі концептуалды бөліп алу эксперттер қоғамының білімін көрсетеді. Пәндік аймақтағы эксперттер білімі көрсеткіштерінің схемасын таңдау түсініктері құрылады. Бұл құрылған құрылым келесі негізгі қадамды бейнелеуші білім жүйесінің базасын құру. Яғни бұл үшінші қадам болып табылады. Төртінші қадам білімді бейнелеу тілін таңдау және құру. Соңғы қадам нақты тексеру мәселелерінің жүйелік жолымен тестілеу. Ендігі кезек эксперттік жүйеге келеді. Эксперттік жүйенің құрылу технологиясын білім инженериясы деп жиі кездестіреміз. Эксперттік жүйенің құрылу үрдісі бұл эксперттік жүйенің ерекшелігіне байланысты болып келеді. Заттың облыстық нақты шектелілігі, белгісіз жағдайларда шешім қабылдай алуы, қабылданған шешімді түсіндіре алуы, ресми және ресми емес білімдерді тез ажырата алу, жүйенің кеңеюіне байланысты деректер қорының толтырылуы, тығырыққа тірелген жағдайда мамандардың шешімін кем түспейтін оңтайлы шешім қабылдай алу. Шешім қабылдаған алгоритмнің алдын ала жазылмау. Оңтайлы шешімнің табылуына кепілдік болу. Эксперттік жүйенің классификациясы, меншікті эксперттік жүйе, интерактивті баннерлер мен бұл ағымдағы қорға жазатын эксперттік жүйе. Эксперттік жүйенің жұмыс істеу режимдері, ақпарат енгізетін режим, бұл режимде сараптаушы ақпарат инженердің көмегімен сараптаушы жүйенің мәліметтер қорына ақпаратты енгізіледі. Кеңес беру режимі қолдаушы сараптаушы жүйенің сөйлеседі, оған ағымдағы мәселенің қойылымын түсіндіріп сараптаушы жүйеден сол мәселенің шешімін алады. Эксперттік жүйе шешетін есептердің басты кластары, яғни бұл жерде эксперттік жүйенің әйгілі және кең тараған түрлері. Бұл CLIPS, яғни сараптаушы жүйе, OpenSci, контексті қолдау алатын мықты динамикалық сараптаушы жүйе және бұл жерде MyKin, кең таралған диагностикалық жүйе, ол диагноз қоюға және бақылауға жасауға арналған. Одан кейін HISP, акустикалық аңду жүйесін жіберілген ақпарат көмегімен кеменің тынық мұхитындағы орны мен типін анықтайтын интерпретация жасайтын жүйе. Бұл эксперттік жүйелердің шағын ғана мысалдарына сілтеме.
эксперттік жүйенің артықшылығы, яғни бұл тұрақтылығы. Адам құзыреті уақыты өте төмендейді, адамның уақытынша жұмысын тоқтату кәсіпқойлық қабілетіне әсер етеді. Жіберу жеңілдігі адамның адамға берілетін ақпаратты ұзақ та қымбат процесс. Жасанды ақпараттық жіберу процесі ол программалар мен ақпараттың файлын көшіру оңай процесс. Тұрақтылық және көрсеткіштерді жаңғырта алу. Эксперттік жүйелердің кедергілерінің төзімді. Мәселеге қатысы жоқ сыртқы факторлардың әсеріне адам оңай түседі. Эксперттік жүйенің көрсеткішінің тұрақтылығы. Баға. Яғни аса білікті мамандар өте қымбат тұрады. А эксперттік жүйелер салыстырмалы түрде арзан. Оны құрастыру қымбат болғанмен, оны пайдалану арзан. Адами және жасанды құзыреттерді салыстыру. Ал енді эксперттік жүйенің кемшілігіне тоқталайық. Қазіргі эксперттік жүйенің дамуы тоқтатылды. Оның тоқтауына бірнеше себептер бар. Эксперттік жүйелерде пәндік аймақ жайлы терең мағлұмат жіберу қиынға соғады. Көбінесе мамандардың эвристикалық білімдерін рәсімдей алмағандықтан болады. Эксперттік жүйе адам сияқты өз пікірін түсіндіре алмайды. Көбінесе эксперттік жүйе шешімдері іздегендігі жүру қадамын сипаттайды. Кез келген компьютерлік программаны жөндеу және тестілеу қиын, ал эксперттік жүйені тексеру одан да қиын. Эксперттік жүйенің тағы бір үлкен кемшілігі бар, ол өз бетімен үйрене алмайды. Эксперттік жүйе тек символдар, бірақ кейбір салаларда сенсорлық ақпаратты өңдеген көрсеткіштер де бар. Ал эксперттік жүйе әрқашан мәселені шешуге тырысады, бірақ қосалқы мәселелер негізінен шешуінің әсерін етуі мүмкін. Алдарыңызда бекіту сұрақтары берілген, осыған жауап береміз. Интеллектуалды жүйе қолданысын атап өтеміз және эксперттік жүйе қолданысын атап өтеміз. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, форумға қоюға болады.